Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгін біз атомдық және кванттық физиканы өтетін боламыз. Яғни, ең бірінші фотоэффект құбылысымен танысып алуымыз керек. Фотоэффект құбылысы дегеніміз, жалпы олар Вин заңы және Больцман заңдарының тәуелді. Сондықтан бірінші Вин заңын қарастырайық. Вин заңы лямбда көбейтілген T тең константа дегенді білдіреді. Бұл не? Мұнда лямбда деген толқынның ұзындығы, T деген температурасы. Яғни, бұл заң дегеніміз қандай да бір температурасы бар дене электромагнитті толқынды шығарады. Демек, сол толқын мен сол дененің температурасының көбейтінісі тұрақты болу керек, яғни константа болу керек. Соны біз Вин заңы деп атаймыз. Бұл жерде B-ны лямбда көбейтілген T түрінде аламыз да, яғни екеуінің көбейтінісі қандай да бір тұрақты санға тең ғой. Ендеше сол тұрақты санды белгілі бір мәнді анықтап аламыз. Ол 2.9 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі метр көбейтілген кельвинге тең болып тұр. Демек, кез келген дененің температурасын және толқын ұзындығын көбейтетін болсақ, соған тең болу керек. Ал енді толқын ұзындығы мен температурасы өзара мынадай графикпен тәуелді болады екен. Өйткені олар қандай да бір санға тұрақты еді. Ендеше лямбда артса, температура керісінше кемуі керек. Немесе температурасы артатын болса, толқын ұзындығы лямбда ол кемуі керек. Демек, температурасы көп болған сайын ол толқын ұзындығы қысқа электромагнитті толқында шығарады. Мысалға, күннің температурасын одан шығатын немесе одан келетін толқын ұзындығы арқылы да анықтауға болады. Біз дәл сонда күннің бетіндегі температураны анықтаймыз. Дәл сол сияқты адам да өзінен қандай да бір электромагнит толқын шығарады, бірақ оны адам көзі көре алмайды, өйткені ол инфрақызыл сәулеге жатады, адам көзі көре алатын деңгейден төмен. Ал арнайы көзілдіріктер қолдану арқылы оны да көруге болады. Демек, кез келген температурасы бар дене өзінен электромагнитті сәуле шығарады екен. Одан кейін Стефан Больцман заңы. Енді сол жаңағы электромагнитті толқынын шығарып жататын болса, демек ол өзінен энергия шығарып жатыр. Ендеше сол қалай анықталады? Қазір соған тоқталамыз. Бұл жерде R дегеніміз дененің жарқырауы деп аталады, сигма дегеніміз ол тұрақты мәнгеден Больцман тұрақтысы деп аталады, немесе Стефан Больцман тұрақтысы 5.167 көбейтілген 10-ның минус 8 дәрежесіне тең. Өлшем бірлігі мұнда тұр. Ватт бөлінген метр квадрат және кельвиннің 4 дәрежесі. Ал мұндағы Т дегеніміз кельвинмен өлшенетін температураның 4 дәрежесіне тура пропорционал. Яғни температура аздап артатын болса, онда оның жарқырауы оның 4 дәрежесіне пропорционалды түрде артып кетеді. Яғни температура аздаған артатын болса, ол көбірек энергияны сыртқа шығарып тастайды. Нәтижесінде қайтадан температурасы азайып қалады. Ал егер температурасы белгілі бір деңгейден төмен түсетін болса, онда керісінше сыртқа бөлетін энергиясы азаяды да, өзінің температурасын қайтадан көтеріп алады. Демек, бұл дегеніміз қандай да бір тұйық жүйенің температурасы тұрақты болады дегенді білдіреді. Мысалға, жердің жалпы орташа температурасы осы формула бойынша қарайтын болсақ, ол тұрақты болады. Яғни артып та кеміп те кетпейді. Бірақ аздаған мәнге өзгеріс жасап тұруы мүмкін. Бұл жердегі R дегеніміз дененің энергетикалық жарқырауы ватт бөлінген метр квадрат. Яғни 1 метр квадраттан шығатын, әр секунд сайын шығатын энергияны түсіндіреді. Енді соған байланысты есеп шығарып көрейік. Адам денесін абсолютті қара дене ретінде алып, оның жарқырауын және шығаратын инфрақызыл толқынның ұзындығын анықта. Адам денесі орташа 36 градус Цельсий немесе 309 кельвинге тең. Және де біз білеміз сигма тұрақты сан, B және B дегеніміз де тұрақты сан. Ендеше солар арқылы біз оның шығаратын толқынның ұзындығын анықтай аламыз және жарқырауын анықтай аламыз. Бірінші, жарқырауын анықтайық. Толқын ұзындығы бұл бөлінген Т бойынша анықталады, ашалық жарқырау мына формула. Бұл екеуінде жаңа ғана өткен формулалар. Ендесе жай ғана орындарын қойып есептеу керек. Орнына қойып есептейтін болсақ, жарқыраудың мәні 517 ватт бөлінген метр квадрат. Яғни адам денесінің әр метр квадратынан секунд сайын 517 джоуль энергия сыртқа электромагнитті толқын ретінде беріледі. Толқын ұзындығын анықтайтын болсақ, ол 9.14 микрометр. Яғни ол адам көре алатын деңгейден толқын ұзындығы жоғары. Демек, ол инфрақызыл сәулеге жатады деген. Енді Планк тұрақтысы. Планк тұрақтысы не үшін керек? Ол энергияның және жиіліктің арасындағы байланыс үшін. Яғни, кез келген электромагнитті толқынның энергиясы оның тек қана жиілігінен ғана тәуелді. Яғни, жиілік артатын болса, энергиясы көп. Ал жиілік аз болатын болса, онда энергиясы аз деген сөз. Сол екеуінің арасындағы байланысты біз H арқылы өрнектейміз. Сол H дегеніміз Планк тұрақтысы деп аталады. E дегеніміз бір кванттың энергиясы, H деген Планк тұрақтысы 6.63 10-ның минус 34 дәрежесіне тең джоуль көбейтілген секунд. Ал ню дегеніміз электромагнитті толқынның жиілігін білдіріп тұр.
Ол герц немесе секундтың минус 1 дәрежесі ретінде де алынатын еді. Енді соған есеп шығарып көрейік. Жаңағы есептегі адамнан шығатын толқынның кванттық энергиясын анықта. Жаңа біз адамнан толқын шығады дедік. 9.4 микрометр еді. Соның энергиясын, яғни бір кванттың энергиясы қаншаға тең, соны анықтап көрейік. Лямбда 9.4 10.4 микрометр немесе 10-ның минус 6 дәрежесі метр. Осы бойынша H тұрақты сан бізде, осы бойынша E-ні анықтауымыз керек. E дегеніміз H nu. Бірақ бізде nu жоқ. Nu-ді өрнекте аламыз, ол C бөлінген лямбда түрінде өрнекте аламыз. Мұндағы C деген жарықтың жылдамдығы, ол тұрақты сан. Лямбда бізде берілген. Демек, nu-да, яғни жиілікті анықтау мүмкін. Немесе формуланы түрлендіріп жүрсек болады. Сонда E тең H-C бөлінген лямбда түріне келеді екен. Енді бізде H бар, лямбда бар, C тұрақты сан. Ендеше орындарын қойып, жай ғана есептеу керек. Есептеп көрейік. Бізде мынау H-ты білдіреді. Мынау C жарықтың жылдамдығы, ал мынау лямбда. Есептейтін болсақ, 2.12 10-ның минус 20 дәрежесі джоуль. Яғни, өте аз, тіпті 1 электрон вольтқа да жетпейді екен. Яғни, әр секунд сайын емес, бөлінген 1 квант энергияның өлшемі осыған тең, мәні осыған тең болып тұр. Келесі, фотоэффект құбылысымен танысайық. Фотоэффект құбылысы, ол келесідей. Жаңағы, біз жазда сыртта жатқан темір немесе қандай да бір металдың бетін ұстап көретін болсақ, күннің астында ұзақ жататын болса, онда ол өте қатты қызып кетеді. Сол неліктен орындалатындығын қазір түсініп алайық. Біріншіден, оның бетіне күннен үздіксіз толқындар келіп түсіп жатыр. Толқын дегеніміз ол энергия. Демек, сол энергия металдың бетіне түскен кезде ондағы электрондарды соғады. Нәтижесінде өзінің энергиясын ол электронға беріп жібереді. Сондықтан да электрон қызып кетіп, металдың бетінен атқылап шығуы мүмкін. Немесе металда қалып қоюы да мүмкін. Егер ол металда қалып қоятын болса, оның температурасын арттырып жібереді. Ал шығатын болса, онда ол энергия, яғни электромагнитті өріс энергиясына айналады. Ендіше, осы жерде фотоэффект құбылысында келесі нәрсе жүреді. Мұнда қандай да бір фотон өзінің энергиясын алып келеді, электронға береді. Нәтижесінде фотон жойылып кетеді. Содан электрон бірінші ол энергияны металдың бетінен шығуға жұмсайды. Егер одан энергия қалатын болса, ол электронның кинетикалық энергиясын алмасады. Қазір оның формуласын жазатын боламыз. Оны фотоэффект құбылысын қазір күннен энергия алуды өте негізінен сол кезде қолданылады. Мұнда катод орналасқан, мұнда анод. Катод дегеніміз электронға бай бет. Соған біз күннің жарығын түсіреміз. Сол кезде ол мынаның бетіндегі электрондарды атқылап шығарып, анодқа қарай ұмтыла бастайды электрондар. Өйткені катодта электрон көп, анодта аз. Нәтижесінде мұнда анодта электрондар пайда болады. Демек біз мына тұйық жүйеде контурда мына бақытта электронның ағынын жасадық. Ол дегеніміз соған кері бақытта, яғни мына бақыттағы токтың ағынын білдіреді. Демек қандай да бір тізбекті ток жүретін болса, онда біз энергияны ала аламыз деген сөз. Дәл солай мына жағдайда біз энергияны өндіріп аламыз, яғни күн энергиясы осылай өндіріледі деген. Енді бұл жерде қанығу фототогы деген ұғым бар. Қанығу фототогы дегеніміз не? Яғни біз мұндағы түсетін кернеудің мәнін қанша арттырсақ та, яғни электрон мұнда жүріп жатыр, егер кернеудің мәнін арттыратын болсақ, электронның энергиясын көбірек қолдана аламыз. Мына кернеудің мәнін қанша біз арттырсақ та, ток белгілі бір мәнге келіп тұрақталып қалады. Мысалға мына жағдайда тұрақталып қалды. Неліктен ол тұрақталып қалды? Біріншіден, мұнда келіп жатқан күннен келіп жатқан электрондар энергияның ағыны мынаның бетіне толық түсті делік. Толық түскен кезде сол беттен толығымен электрон ағыны шығатын болса, онда ол одан артық электрон шығара алмайды. Яғни белгілі бір беттен бүкіл жерінен электрон шыға бастаса, онда одан артық электрон шығару мүмкін емес, өйткені бүкіл бет толып қалды. Сондықтан да ток белгілі бір мәнге келген кезде тұрақталып қалады. Ал енді неліктен ол бір жағдайда көп, бір жағдайда аз болып тұр? Ол мына келіп түсетін жарықтың жиілігіне байланысты. Яғни санына байланысты. Егер олар көп болатын болса, онда шығатын электрондардың саны да көп болады, яғни жылдамдығы. Сондықтан да әрбір уақытта көбірек электрон шыға бастайды. Ал олар аз болса, онда керісінше электрондардың саны да аз. Ол дегеніміз өз кезегінде токтың мәні де аз дегенді білдіреді. Яғни қанығу фототогы негізінен неге тәуелді? Ол келіп түсіп жатқан жарыққа тәуелді. Ауданға да емес, кернеуге де емес, токқа да емес, тек қана жарықтың мәніне ғана тәуелді болып тұр. Немесе электромагнит сәуле десек болады. Жарық дегеніміз ол электромагнит сәуле. Енді осы жерде мұнда электрондар атқылап шықты. Электрон атқылап шыққан кезде оның кинетикалық энергиясы бар.
Сол кинетикалық энергиясы мына катодтан анодқа жүру арқылы анодқа еніп кеткен кезде ол өзінің кинетикалық энергиясын электр өрісінің энергиясына алмастырып жүреді. Ал электр өрісінің энергиясын қалай анықтаймыз? Бұл жағдайда ол У арқылы анықталады. Яғни электронды көбейтеміз кернеуге. Кернеу деген катод пен анодтың арасындағы кернеудің мәні. Оны тежегіш кернеу деп атайды. Яғни мына У дегеніміз тежегіш кернеу. Е дегеніміз электронның заряды. Ал МЕ дегеніміз электронның массасы. Мындағы В деген электронның жылдамдығы. Яғни катодтан анодқа жүру барысындағы катодта шыққан кезде қандай жылдамдығы? Сол жылдамдығы. Енді соған байланысты есеп шығарып көрейік. Потенциалдар айырымы 40 вольт. Немесе тежегіш кернеу деп атайтын едік. Болатын жолды жүріп өту үшін электронның жылдамдығы қандай болу керек? Яғни біз электрон жылдамдығын анықтауымыз керек екен. Ол 40 вольтты жүріп өте алу керек. 40 вольттан асып кеткен кезде ол қайтып кетуі мүмкін. Ендеше бізге электронның массасы белгілі және заряды белгілі. Сол арқылы біз оның жылдамдығын анықтауымыз керек. Яғни мына формуланы қолданамыз. Осы жерден жылдамдықтың формуласын түрлендіріп шығаратын болсақ, V квадрат мынаған тең. Енді квадраттан құтылу үшін біз түбірасын аламыз. Түбірасын алып жүреміз. 2 U бөлінген M электрон. Есептеп шығатын болсақ, мынау 2, мынау электрон заряды, мынау кернеу. Одан кейін астында электрон массасы. Есептеп жіберсек, калькуляторға салып барайын, 3175, оның 6 дәрежесі метр секунд. Немесе 3750 километр секунд жылдамдықпен электрон жүретін болса, 40 вольт жол айырымын, потенциалдар айырымын, немесе тежегіш кернеуді жүріп өте алады екен. Фотоэффект заңдарымен танысайық. Фотоэффекттің келесі заңдары бар. Фотоэффект құбылысында электрон металдың бетінен шықпай да қалуы мүмкін. Немесе қандай да бір жарық келіп электронды соққан кезде, егер электрон металдың бетінен шыға алатын болса, онда ол сол сәуленің энергиясын өзіне жұтып алады. Ал егер шығара алмайтын болса, металдың бетінен шыға алмайтын болса, онда сәулемен соқтығыспайды, сәуле жай ғана өтіп кетеді. Ендеше соны қалай орындалады? Бұл жерде энергия дегеніміз H-ню арқылы өрнектелетін еді. Демек, металдың бетінен шығатын ең аз деген энергия бар. Оны біз шығу жұмысы деп атаймыз. Электронның металдың бетінен шығу жұмысы. Ал енді соған керекті ең аз жиілікті, яғни жиілік аз болса, энергия аз болады. Ең аз жиілікте, яғни шығу жұмысына тең жиіліктегі энергияны біз шығу жұмысы деп атаймыз. Демек, осыны біз H-ню қызыл деп атаймыз. Яғни қызыл шегара деп аталады. Ал H дегеніміз шығу жұмысы. Электронның металл бетінен шығу жұмысы. Демек электрон шығару үшін кемінде осындай энергия керек. Одан қалып қойған энергия электронның кинетикалық энергиясын алмасады. Бұл жерде шығу жұмысының мынандай да формуласы бар. Яғни ню қызылдың орнына C бөлінген лямбадан алмастырып жүрсек болады. Жай ғана формуланы түрлендіріп салып жатыр. Енді егер электрон шығу жұмысынан көп болатын болса, ол қалғаны кинетикалық энергия алмасады. Енді соны ашып жазатын болсақ, мынау фотонның бірінші келіп түскен энергиясы. Ол бірінші электронның шығу жұмысына жұмсалады, одан кейін электронның кинетикалық энергиясына алмасады. Демек, осыны біз фотоэффект заңы деп атаймыз. Немесе біз мына түрде жазамыз. H-ню, H-ню қызыл деп. Яғни алмастырып жазамыз. Ал мындағы M V квадрат бөлінген 2-нің орнына E U-ды да жазамыз. Сонымен соған байланысты есеп қарастырып көрейік. Мырыштан жасалған фотоэлементте фотоэффект құбылысын байқау үшін оған жиілігі қандай жарықпен әсер ету керек? Мырыштан электронның шығу жұмысы 4,12 электрон вольтқа тең. Яғни мырыштан электронды жұлып шығару үшін кем дегенде осынша энергия керек екен. Сонымен шығу жұмысы белгілі, H белгілі, бізге нені табу керек? Оған жиілігі қандай жарықпен, яғни жиілігі ең аз дегенде қандай болу керек, соны анықтау керек. Ол дегеніміз ню қызыл, яғни қызыл шегараны анықтау керек. Ендеше мына формуланы қолданамыз да, ню қызылды анықтаймыз, аш шығуды ашқа бөле саламыз. Есептейік. Мұндағы 1 электрон вольт дегеніміз осыншаға тең, ендеше шығу жұмысын сонымен алмастырамыз. Яғни 4,12 электрон вольт, ол 4,12 мынаған көп жүреміз, 6,172, оның минус 19 дәрежесі джоуль болады екен. Енді соны біз мында қоямыз. Сонда қойып жіберетін болсақ, бізде 10-ның 15 дәрежесі герц шығады екен. Яғни жуық шамамен. Жуық шамамен 10-ның 15 дәрежесі герц жиілікпен мырыштың бетіне қандай да бір сәуле түсетін болса, электромагнит толқын түсетін болса, онда оның бетінен бір электронды ол жұлып шығара алады деген сөз. Төртінші есеп. Қызыл шегарасы 3 көбейту 10-ның 14 дәрежесі герц фотоэлемент бетіне
Осынша герц жиіліктегі толқын келіп түссе, ұшып шыққан электрондарды тежеуіш кернеудің мәні қандай? Бізге тежеуіш кернеу, яғни уды анықтау керек. Сонымен осы берілгендер бойынша уды анықтау керек. Ол үшін бізге фотоэффект заңы керек, яғни мына формула. Бұл формулада біз мынаны алмастыра алатын едік. Ол H не қызыл деп. Ал M электрон V квадратты біз EU мен алмастыра аламыз. Сонда соларды формулада орнына қойып жіберетін болсақ, бізге мынадай формула шығады екен. Бізге керегі осы формула. Осыны ары қарай түрлендірейік. Бұл жерден EU-ды табатын болсақ, H не минус H не қызыл. Енді бізде U-ды табу үшін E-ге бөліп тастауымыз керек, яғни электрон зарядын бөліп тастаймыз. Сонда бұл жерде U тең H не минус не қызыл бөлінген электрон заряд. Бізде мына формула қорытынды формула. H белгілі, ол тұрақты сан, электрон заряд тұрақты сан, ал жиіліктер бізде есепте беріліп тұр. Ендеше есептеу қалды. Есептеп жүрейік. Мынау бізде H 6 минус 3, 6-тан 3-ті азайтамыз да, оның 14 дәрежесіне көбейтеміз және бөлеміз электрон зарядына. Сонда оны калькуляторға салып есептейтін болсақ, 1/124 вольт шығады екен. Яғни, ол электрон шығу жұмысы осыншаға тең болса, онда оған осындай жиіліктегі толқын келіп түсетін болса, онда ол 1/124 вольт тежеуіш кернеуді басып өте алады. Яғни, сондай жолды жүріп өте алады. 5-ші есеп. Барий үшін электронның шығу жұмысы 2148 электрон вольт. Егер барийді 480 нанометр толқынмен жарықтандыратын болса, босап шығатын электрондардың максимал кинетикалық энергиясы қандай? Берілгендерді жазайық. Осылар бойынша біз максимал кинетикалық энергияны анықтауымыз керек. Яғни мынаны mv квадрат бөлінген 2 тұратын еді, соны анықтау керек. Ол үшін біз мынадан мынаны азайта саламыз. Бізге бүкілі беріліп тұр. H пен C тұрақты сан, лямбда мен ашығы берілген. Ендеше жағаны есептеу қалып тұр. Есептейік. Шығу жұмысы бұл жағдайда 2148 электрон вольт. Ендеше соны электрон зарядын көбейтіп жүреміз. Сонда осынша джоуль шығады екен. Ары қарай бізде шығу жұмысы анықталды. Енді орындарына қойып есептеуіміз керек. H-сы бөлінген лямбданы есептейік. Мынау бізде H, мынау C, яғни жарық жылдамдығы, мынау лямбда. Оны есептесек, осынша джоуль шығады екен. Енді біз кинетикалық энергияны анықтау үшін осы екеуін азайтуымыз керек. Мына екі мәндерді азайтамыз. Азайтып жіберетін болсақ, 0.176, 1176, оның минус 19 дәрежесі джоуль, немесе электрон вольтпен де жазуға болады, 0.111 электрон вольт шығады екен. Яғни мына екі жауаптың екеуі де дұрыс деп айтуға болады. Енді фотон массасымен танысайық. Бізде фотон дегеніміз электронды тасымалдайды. Фотон дегеніміз электромагнит толқынды тасымалдайды. Немесе жарық тасымалдаушы. Яғни ол әр электромагнит толқын ретінде де қарауға болады. Енді ол жарықтың жылдамдығымен жүретін болса, оның массасы бар. Оны қалай анықтаушы едік? Оны біз етең mc квадратпен анықтайтын едік. Яғни бұл жердегі m дегеніміз фотонның массасы. Фотон тыныштықта болатын болса, оның массасы жоқ. Фотон тек қозғалыста ғана массасы бар. Ендеше фотонның тыныштықтағы массасы 0, ал қозғалыстағы массасы бар, 0-ге тең емес деп есептейміз. Соны анықтау үшін біз мына формуланы қолданамыз. Ал бұл жерде E дегеніміз H-ға тең, демек массаның басқаша да формуласын шығаруға болады. Яғни масса H-ны бөлінген C квадрат түрінде де берілуі мүмкін. Мұндағы P дегеніміз MC, яғни P дегеніміз импульс, ол масса мен жылдамдықтың көбейтіндісі, демек фотонның импульсін осылай анықтаймыз. Бірақ бізде массаның орнына H-ны қоюға болады, ал ν бөлінген C өз кезегінде ол лямбданы береді. Демек біз импульстің орнына ню бөлінген сан лямбаданы қойып жүр, H бөлінген лямбада деп танытай аламыз. Сонда электромагнит толқынның импульсі оның толқын ұзындығынан тәуелді болып тұр. Яғни толқын ұзындығы көп болса, оның импульсі аз. Керісінше толқын ұзындығы аз болса, импульсі көп дегенді білдіріп тұр. Енді соған есеп шығарып көрейік. Көк жарық метал бетінен шағылатын болса, жарық фотонының металға түсірген импульсін анықта. Бізде көк жарық деп тұр. Метал бетінен шағылатын болса, шағылады деп тұр. Жарық фотонының металға түсірген импульсін анықтауымыз керек. Сол жарық фотонының массасы қандай? Жарықтың толқын ұзындығы 485 нанометр. Көк жарықтың толқын ұзындығы 485 нанометр екен. Жақсы, бізде лямбада берілді. Сол бойынша біз оның импульсін және массасын анықтауымыз керек. Сонымен, бірінші, импульсін қалай анықтаймыз? H бөлінген лямбада арқылы. Бірақ бізде шағылды деп тұр. Ол қайтадан артқа қайтып кетті. Демек онда жағдайда импульс екеселенеді. Яғни фотонның металға беретін импульсі екеселеніп тұр. Сондықтан да оны екесе көбейтетін боламыз. Ал масса P бөлінген C-ға тең, немесе H-ны бөлінген C квадрат,
сол бойынша оның массасын анықтай аламыз. Сонымен, соны анықтау көшек. Бірінші пыны анықтаймыз, ашты бөлеміз лямбадағы 1/137 өлкен 10^27 дәрежесі килограмм бөлінген метр секунд болып тұр. Ал енді массасын анықтайтын болсақ, 4/157, яғни сол импульсті цаға бөліп жібере саламыз. Оның -36 дәрежесі килограмм. Сонымен екеуі де анықталды. Яғни жайғаны импульсінің формасы мынау екенін еске түсірсек болды. Және де лямбада ню және цының арасындағы байланысты бізге маңызды болып тұр. Енді атом құрылысының планетарлық моделімен танысайық. Жалпы атом құрылысы туралы ғалымдар өте көп уақыт бойы талас жүргізді. Ал енді соның планетарлық модели дегеніміз нені білдіреді? Яғни атомда планета сияқты ортасында үлкен масса, айналасында электрондар айналып жүреді. Яғни күн жүйесіне ұқсас жүйе деп есептелінді. Сондай модель ең іске жарамды модель болды. Сондықтан да соны қабылдады. Оны одан бұрын ол модельді ұсынған, планетарлық модельді ұсынған ол Резерфорд. Бірақ Резерфордқа дейін Томсонтардың моделі жұмыс жасап тұрды. Ол келесі еді. Мұнда атом деп алатын болсақ, онда әр жерде протон және электрондар жайғана бейтарап түрде тұрады. Яғни белгілі бір орнында тұрады деп есептелінді. Солар бір-бірін қысып ұстап тұрады. Тартып та жібермейді, өзіне қарай тартып та әкетпейді және еркіне де жібермейді. Солай бір-бірін ұстап тұрады. Өйткені пульсімен бір-бірін тартады. Ал енді бірақ та бұл модельдің жарамсыздық бір жері, егер оның кез келген біреуін аздаған нәрсемен орнынан қозғап жіберетін болсақ, ол түгелімен шашылып кетеді. Яғни атом ондай әлсіз болуы мүмкін емес. Яғни ондай сенімсіз болуы мүмкін емес. Сондықтан да ол модель жұмыс жасамайды. Резерфордтың тәжірибесіне тоқталайық. Ол не жасады? Мұнда күшті лазермен өте жұқа алтынды атқылады. Сол кезде мұндағы сол лазерден түскен жарықтардың шашырауына қарап, шашырау арқылы мұндағы атомның қандай болуы мүмкін екендігіне жоспар жасады. Сол кезде оның дәл ортасында өте үлкен масса тұр, ал көп жері бос кеңістік деп есептелді. Сондықтан да ол күн жүйесіне ұқсас. Күн жүйесінде ең үлкен масса күн ортада тұрады, негізгі масса, ал қалған жерлер дерлік өте пустой, яғни бос жерлер. Сонда Резерфордтың планетарлық моделі келесідей болды. Мұнда ядро тұр, немесе протон, нейтрондар, а жан-жағында электрондар айналып жүр. Біз бұл модельді осы уақытқа дейін жүзеге асырғанбыз, яғни білеміз. Яғни бұл модель Резерфорд арқылы бізге осылай келген. Егер ортасында 2 протон болатын болса, жанында 2 электрон жүреді. 3 протон болатын болса, 3 электрон жүреді. Солайша ол электрон мынан айналу арқылы протон плюсқа құлап кетпейді. Өткен шеңбер бойымен айналу кезінде оның сыртқа тебетін күш пайда болады, екеуі тұрақталып қалады, яғни құламайды. Мысалға айдың жерге құлап кетпейтін секілді. Резерфорд моделінде кризистік жағдай. Резерфорд моделінде кризистік жағдай келесідей болды. Мына электрон өте ұзақ уақыт бойы айналып, өзінің энергиясын жойып жіберетін болса, яғни жылдамдығы азаятын болса, онда ол протонға құлап кетуі керек. Және ол Резерфорд моделінде кризистік жағдай, яғни электронның сол құлау уақыты 10 нанометрдің, 10 наносекундтың айналасында, яғни өте аз уақытта құлауы керек болды. Бірақ оған біз арнайы постулаттар арқылы ғана шектеу бере аламыз. Яғни электрон протонға құламайды. Егер сол кризистік жағдай орындалатын болса, онда бүкіл әлем жай ғана 1 секундқа жетпейтін уақытта толығымен жоқ болып кетуі керек еді. Яғни электрондар, бүкіл электрондар протонға құлап кетуі керек еді. Бірақ ондай болып жатқан жоқ. Демек, соны біз арнайы постулаттар арқылы жоққа шығарамыз. Бірінші ол постулаттарды құрастырған Бор. Сонымен Бор постулаттары келесідей. Атомда электрондар қозғалатын стационар орбиталар болады. Яғни электрондар белгілі бір орбиталарда ғана қозғала алады. Басқа орбиталарда, яғни соның ортасында, мысалы бір мен екінші орбитаның ортасында тағы бір электрон жүре алмайды. Ол жерде жүру мүмкін емес. Ол орбитадағы электрондар сәуле шығармайды. Яғни жаңағы айналып жүрген электрондар сәуле шығармайды. Сәуле шығармауының нәтижесінде ол энергиясын жоймайды деген сөз. Бір стационар орбитаның екіншісіне өткенде квант жұтылады немесе шығарылады. Яғни бірінші және екінші немесе 2 мен 3-тің арасында олар өткен кезде электрондар өзінен энергияны шығарады немесе жұтып алады. Бордың постулаттарының нәтижесінде біз келесі модель құрастырамыз. Мұнда электрон жүре алады, ал мына аралықта мысалы 1 мен 2-нің арасында электрон болуы мүмкін емес, мүлдем.
Демек электрон не бірінші орбита, не екінші орбитада жүреді. Дәл солай 2 немесе 3-те, немесе 3 немесе 4-те, яғни арнайы орбиталарда ғана жүреді, басқа жерде жүре алмайды. Және егер электрон жоғары қарай өтетін болса, онда оның потенциалдық энергиясы көбейді деген сөз. Демек ол өзіне энергияны жұтады. Ал егер керісінше төменгі орбитаға қарай секіретін болса, онда оның потенциалдық энергиясы азайды. Демек өзінен ол энергияны шығарып тастайды. Сол энергияны олар квант түрінде, яғни электромагнит сәуле түрінде шығарады немесе жұтады. Сонымен дәл жаңағы нәрсені біз есептерде былай кездестіреміз. Но бірінші орбита, екінші орбитадағы энергия, үшінші және төртінші орбитадағы энергиялар. Немесе орбитаның деңгейлері десек болады. Мысалға, мұнда стрелкалар, олар электронның қалай қозғалғандығын көрсетеді. Егер электрон жоғарғы орбитаға қозғалатын болса, онда оның потенциалдық энергиясы артты, яғни оған сырттан энергия берілді. Соның нәтижесінде оның потенциалдық энергиясы артты деген сөз. Демек, жоғары қарай жүрсе, ол өзіне фотонды жұтады. Ал төменге қарай жүрсе, онда оның энергиясы азайды. Демек, сол азайған энергия сыртқа шығып кету керек. Ол квант түрінде шығады, яғни жарық немесе сәуле түрінде шығады. Демек, стрелка төменге қарай болса, ол өзінен сәуле шығарады деген сөз. Сол шығаратын сәулелердің энергиясын біз мыналар арқылы анықтаймыз. Мынау бірінші және екінші деңгейдегі энергиялар, потенциалдық энергиялар. Солардың айырмасы сол шығатын немесе жұтылатын сәуленің энергиясын береді. Енді сутек атомының спектрлеріне қарастырайық. Сутек атомының спектрлері неліктен осы көрінетін жарықта 4 түрлі ғана болады? Неліктен 4 түрлі ғана болады? Өйткені олар дәл жаңағыдай белгілі бір орбитада жүргендіктен ғана. Сондықтан да ол төрт спектрдің біреуінде ғана бола алады. Яғни мынаның орнына 1, 2, 3, 4 деген сияқты сандарды қойып, әртүрлі жиіліктегі энергияны аламыз да, соның нәтижесінде әртүрлі жиілікте, яғни сутек атомындағы электрондардың секіруінің нәтижесінде шығатын энергияны әртүрлі жиілікте аламыз. Сондықтан да олар осы төртеуінде ғана кездеседі. Мысалға, мына тұста сутек атомының спектрі жоқ. Ол тұста кездеспейді. Ол дәл жаңағы Бордың постулатын мынаны, яғни мына жағдайдың орындалатындығын тағы да дәлелдеп тұр. Мысалы, мұнда сынаптың және неонның спектрлері берілген екен. Біз осылар арқылы, негізінен спектрлер арқылы атомды зерттей аламыз. Бұнау спектрлердің деңгейі дегеніміз негізі өте қызық нәрсе. Оны ары қарай өзің зерттеп көрсең болады. Одан кейін лазер құрылысы. Лазердің құрылысы ол келесідей. Яғни бұл фотоэффект құбылысына немесе Бордың постулаттарына тікелей тәуелді. Мұнда ортасында протон тұр деп алайық. Ол екінші және үшінші деңгейдегі электрондар, мысалға мұнда екінші деңгейде электрон жүр және үшінші деңгейде. 2 мен 3-тің арасында аралық деңгей болады. Кейбір атомдарда аралық деңгей, кейбір газдарда ол. Осы аралық деңгейдегі электрон төменге секіруге өте құмар, яғни өте жылдам уақытта төменгі деңгейге өтіп кетеді. Демек, төменгі деңгейге өтсе, ол өзіне энергия шығарады деген сөз. Ал 2-ден 3-ке қарай өткізу үшін біз сырттан энергияны бере аламыз. Ал 3-тегі электрондар негізінен өте тұрақсыз болады да, мұны аралық деңгейге түсіп отырады. Нәтижесінде 2-ден 3-ке өту үшін біз сырттан энергия береміз. Одан 3-тен аралық деңгейге олар өз еркімен түседі, және сол аралық деңгейден төменге қарай, яғни екінші деңгейге, ол да өз еркімен түседі. Нәтижесінде осы аралық деңгей мен екінші деңгейге түсудің арасында өте үлкен энергия бөлінеді жарық түрінде. Сол бөлінетін энергияларды, яғни жарық түрінде бөлінетін энергияларды біз өте көп түрде жинақтайтын болсақ, лазер құрастырамыз. Демек, лазердің негізгі принципі осылай жұмыс жасайды. Мұнда айналар орналасқан, мұнда газ орналасқан. Қандай да бір газ, яғни аралық деңгейі өте тұрақсыз болатын газ. Нәтижесінде осының ішінде аздаған сәуле шығарып жіберетін болсақ, ол сәуле мына бағытта немесе мына бағытта қозғалуы мүмкін. Егер ол оңға қарай, солға қарай қозғалатын болса, онда мына айнадан артқа қайтады. Нәтижесінде артқа қайту арқылы ол жолдың бойындағы бүкіл атомдарды қоздырады. Нәтижесінде ол сәуленің санын көтеріп береді. Сәуленің санын көтеріп береді, ол мына бағытта жүре бастайды. Мұнда жартылай өткізгіш орналасқан. Яғни сәуленің жартысын өткізеді, жартысын артқа қайтарады. Артқа қайтқан сәуле мынаның жолдың бойында қайтадан, яғни өте үдетілген жарықтарын тудырады. Олар мына бағыттан қайтадан артқа қайтады. Нәтижесінде осылай лазер, яғни негізінен осы электрондардың аралық деңгейден екінші немесе үшінші деңгейге секіру арқылы бөлінетін энергиялардың немесе жарықтың өте үлкен санын мына бағытта жіберу арқылы жасалынады. Осының нәтижесінде өте күшті лазерлер жасалынады.
қазіргі уақытта. Демек, лазердің құрылысы осылай. Енді де Бройль толқындарына тоқталайық. Де Бройль толқындары не үшін пайда болды? Ол мына себептен. Біз өткен сабақтарда айттық. Жалпы, кез келген дене әрі толқын, әрі бөлшек. Бірақ біз үлкен денелердің толқындық қасиетін байқамаймыз, ал кіші денелердің бөлшектік қасиетін байқай алмаймыз. Өйткені кіші денелер толқындық қасиет күшті болады, үлкен денелердің бөлшектік қасиет күшті болады. Енді кейбір денелердің екі қасиеті де байқалып жатады. Мысалға, фотон, электронның толқындық та бөлшектік қасиеті де жақсы байқалады. Фотонның да толқындық та бөлшектік қасиеті жақсы байқалады. Демек, электрон негізінен ол дене, бірақ оны біз толқын ретінде көре аламыз. Демек, толқын ретінде көретін болсақ, соның толқыны қандай? Соны біз де Бройль толқындары арқылы анықтайтын боламыз. Ол келесі. Лямбда тең h бөлінген mv, яғни массасы бар, жылдамдығы бар дене толқын ретінде көрінеді. Массасы және жылдамдығы бар дененің толқын ұзындығы. Осы арқылы анықталады. Бұл жерде лямбда де Бройль толқын ұзындығы деп аталады. Кез келген массасы бар дененің және қозғалып жатқан дене. H дегеніміз ол тұрақты сан, Планк тұрақтысы, m дегеніміз сол дененің массасы, v деген жылдамдығы. Осымен біз де Бройль толқындарын анықтаймыз. Енді жылдамдығы 0.8 c электронның де Бройль толқын ұзындығын анықта. Электронның жылдамдығы мынадай болса, соның де Бройль толқын ұзындығын анықтап көрейік. Қалай анықтаймыз? Ол үшін біз лямбда тең h бөлінген mv-ны қолданамыз. Масса мен жылдамдық бізде белгілі. Енді жай ғана орнына қою керек. Орнына қойып есептейік. Бұл жерде біз жарықтың жылдамдығына жақын жылдамдықпен қозғалғандықтан массаны түрлендіреміз. Яғни мына формула бойынша анықтаймыз. Сонымен лямбданың соңғы формуласы мына түрге келеді екен. Енді соны есептеу керек. Есептеп жіберетін болсақ, 1.182 10 минус 12 дәрежесі метр. Немесе 1.182 пикометр. Яғни осындай жылдамдықпен қозғалатын электронның толқын ұзындығы осыған тең болады екен. Электрон негізі ол бөлшек, бірақ ол жылдамдықпен қозғалатын болса, үлкен жылдамдықпен ол толқын ретінде де көріне алады. Сол толқынның өлшемі мынаған тең. Осымен біз жалпы кванттық және атомдық физиканы аяқтадық. Келесі сабақта ядролық физиканы қарастырамыз. Және ол ең соңғы сабақ. Келесі сабақта кездескенше.